Ақпан айында театр сахнасы жаңа қойылымдармен толыспақ. Балалар жылына базарлық та бар. Қасиетті қара шаңырақ республикалық деңгейде бірінші болып кішкентайларға арналған қойылымдардың фестивалін өткізбек. Толығырақ тілші тарқатады. Махамбет атындағы академиялық қазақ драма театры ақпан айында үш жаңа спектакльдің тұсауын кеспек. Балалар жылына орай Алладин ертегісі кішкентай көрермендерге жол тартты. Бұдан бөлек биылғы жоспарда халық сұранысы бойынша театр репертуарындағы номер 13 қорғанысының күні қойылымдары қайталап қойылмақ. Театрда 50-дің үстінде қойылымдар бар. Олардың барлығы біздің әдейі жаңағы қойылым бөлімі деген бар. Соның жаңағы өзінің паспорттарымен жиналып тұр барлығы. Әрқайсысының цехтардың өзінің жауапты адамдары бар, олар складтарда жиналып тұрады. Сосын қоғаммен жұмыс жасайтын бөлім қызметкерлері осындай-осындайлар сұрап жатыр, халық көрермендер осындай болса дейді. Комедия жанрлары, реквием бізде өте көп, тылсыммен араласқан жаңағыдай сияқты сондай спектакльдер өте көп. Сосын балалар қойылымдары бәрі де бар ғой. Сол жанрды сұраныс бойынша айтқаннан кейін бізде соның тізімінен қарап қайсыны қоямыз, қайсы ыңғайлы қазіргі деген сияқты уақытына бәріне қарап сосын репертуарға салынады. Мынау номер 13 деген өте жақсы комедия, үлкен жаңағы, бірақ жаңағы айтып отқандай жас ерекшеліктеріне қарау керек бұл қойылымдарға. Мысалы Клеопатра, сосын Медин Махаббат, солардың барлығында жас ерекшеліктері көрсетілген. Соған байланысты келу керек. Мысалы үлкен кісілер келіп қалса ыңғайсыз болып қалуы мүмкін, келесі театрда бәрі осылай деп ойлап қалуы мүмкін деген сияқты ғой. Осы жағынан да бір кішкене нету керек, сауаттылық керек та. Ақпан айының басты жаңалығы қуыршақтар атты психологиялық монодрама. Мұндай жанрдағы қойылым театр сахнасында сирек қойылады дейді әртістер. Қоғамда болып жатқан жауыздық, сатқындық, солардың барлығын автор өзінің пьесасына жазған. Сосын автормен тікелей сөйлесіп, менің айтқым келіп жүрген ойым мен автордың жазған ойы сәйкес келіп, осылай көрерменге ұсынып отырмыз. Мысалы, біздер тәуелді болып бара жатырмыз біреуге, қуыршақ болып бара жатырмыз. Санамыз қуыршаққа айналып бара жатыр деген сияқты, соны халыққа түсіндіргіміз келді. Халыққа айтқымыз келді, сіздер қуыршақсыздар деп. Сол жайлы спектакль. Сонымен қатар театр ұжымы балалар жылына арнап республикалық деңгейде бірінші болып балаларға арналған қойылымдардың фестивалін өткізу жоспарлап отыр. Осы айдың репертуарында 9 қойылым көпшілік назарына ұсынылмақ. Астанай Бақыт, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.